Еліміздегі жұмыссыз азаматтардың 38% жастар. Отандық білім беру жүйесі мен еңбек нарығы арасындағы байланыстың жоқтығынан жоғарғы оқу орнын бітірген түлектер бәсекеге қабілетті бола алмай отыр. Бүгін сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев жастар арасындағы жұмыссыздық мәселесіне орай осылай деді. Әлемдік тәжірибеге сүйенген сенат спикері бұл түйткілді шағын және орта бизнесті дамыту арқылы жоюға болатынын айтты. Қасым-Жомарт Тоқаевтың пайымдауынша, еңбек нарығын реттеу үшін дағдарысқа қарсы іс-қимылдардан ұзақ мерзімді әрі жүйелі шараларға көшу керек. Яғни мамандарды қажет жерде қайта оқытып, кәсіби біліктілігін көтеру қажет. Сөзінің соңында сенат төрағасы ауыл азаматтарына ұсынылған шағын несие жүйесіне де баға беріп өтті. По инициативе главы государства с текущего года мемлекет басшысының бастамасымен осы жылдан бастап шағын несиені дамыту арқылы ауыл тұрғындарын еңбекпен қамту бойынша пилоттық жоба жүзеге асырыла бастады. Бұл ауылдағы азаматтардың өз ісін өркендетуге керемет мүмкіндік береді. Орта Азияның кейбір елдеріне қарағанда Қазақстан агробизнесті дамыту үшін ауыл ағайындарына қаржылай көмек беру жағынан оқ бойы озық келеді. Тіпті көрші елдердегі әріптестеріміз ауыл шаруашылығын қолдауға деп мемлекет бөлген қаржы мөлшеріне қарап еріксіз таңдай қағады.